Петропавлда облыстық және аудандық деңгейдегі башылардың қатысуымен жиын өтті. Кездесуде мемлекеттік қызметшілер 2024 жылдың 9 айындағы атқарылған жұмысты қорытындылады. Сондай-ақ жиында мамандардың жұмысын жақсартуға арналған бір қатар ұсыныстар да айтылды. Жиында мемлекетті қызмет көрсету, кадрлы құрам, қызметшілердің құқығын қорғау және оларды тәртіптік жауапкершілікке тарту сияқты мәселелер талқыланды. Мемлекеттік орынға бару арқылы және де қашықтықтан мониторинг жүргізу арқылы мемлекеттік қызметшілерді үстеме жұмысқа тарту кезінде олардың құқықтарын сақталуына мониторинг жүргізіледі. Осы мониторинг нәтижесінде жыл басынан бері 2024 жылдың 9 айында 46 факты анықталды. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаменті түрлі органдардың тәртіптік комиссиясының қызметіне тұрақты түрде талдау жасайды. Жұмыс уақытының дұрыс болуы да қадағаланады. Айта кетейік, мемлекеттік қызметшілердің мұндай кездесуі биыл алғаш рет ұйымдастырылды. Мониторинг нәтижесінде ең көп жіберілген бұзушылықтар Тимирязев ауданында, Ғабит Мүсірепов ауданында анықталды. Сәйкесінше Тимирязев ауданында 6 мемлекеттік қызметшінің құқықтары қалпына келтірілді. Және де Ғабит Мүсірепов ауданында 3 мемлекеттік қызметшінің құқықтары қалпына келтірілді. Жалпы облыста 4000-нан астам мемлекеттік қызметші бар. Оның 2500-ы жергілікті атқарушы органдардың өкілі. Аснури Абдулла, Аделя Кушекова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.